Ой, и жынсың ба, не істеп отырсың мына жерде? Айдана, мен саған келдім. Айдана. Не, қымызға тойып алғансың ба? Сен неге мені күтіп едің? Сен маған күтем деп уәде бердің ғой. Мен келгенге дейін 3 балаң бар. Қудыртпашы, ол мен балдарым емес. Ағам балдар ғой. Демек сен мені күттің ба? Ей, жоқ, ей. Күйеуім бар менің. Жақында үйлендік та едік, балдарым жоқ еще. Абыл, болды, кет бар. Кет, қазір күйеуім келеді менің. Кетпеймін мен, келсін күйеуің. Мен сенің Кет деймін, күйеуің. Әні келеді. Келді әні күйеуім. Ақылбек? Сіз алғыр. Ақылбек! Тоңдырып тастаған өткен күнім, қорап солып қалып кеткен гүлім, өткен бастар ұйқысыз түнім, таңдары қайда деп төккен нұрын, мұңға батып тағы үміт үздім, ұқсап қалып жүрегім.